6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Сиқырлы шам. Әй, шық дедім ғой мен саған. Шық дедім ғой. Шықпаймын деген соң шықпаймын. Қап, мынаны я? Сен менің шынымды келтірме, әйтпесе қазір бар ғой. Не істейсің ал? Айтшы, мені қайтесің? Өз жыныңды шақыр да жұмсай бер. Әй, жын, мен ойнап айттым. Мендегі қайбір жын дейсің, ашу ғой, ашу. Ашуланбен, шыға қойшы енді қане. Қане, қане, қане келе ғой. Мә саған. Жүгірмек, көзіңді шұқып көрсоқыр етейін дедің бе? Мен саған көрсетем көресінді. Мен сені көк теңізге лақтырып жіберем. Жатасың сонда, өмір бақи тот басып. Мөк басып десей. Балықтарға жем болып, балдырға оралып, 100 жыл жатасың, түсіндің бе? 100 000 жыл жатсам да мейлі. Әйтеуір сенен құтылсам болды. Мен не істеп қойдым саған сонша? Не істемедің сен маған? Сен мыстандығыңды жасап, уәдеңде тұрмадың. 100 жылдан кейін мен еркіндікке жіберем деген сөзің қайда? 98-ақ жыл өткен жоқ па? 101-ші жыл кетті. Менде бәрі жазулы. 3 тілек орындасаң кетесің деген едің. 3000 тілегіңді орындадым. Шаршадым. Мен неге осы шаршамаймын? Сыпырғыммен олай-былай шапқылайым да жүрем. Адамдарға жамандық жасайым деп қартайып біттім. Міне, осы кезде 356 жасқа толам. 356? Мен сені 351-де де ойлап жүрсем? Рахмет, мені жасартып тастадың. Шық енді, көзбе-көз сөйлесейік. Денем құрысып қалды-ау. Шай қойып жіберші мыстан. Қане? Қазір. Міне, бірақ шайға ештеңе қалмапты. Тек мына кептірілген бақа шаян ғана бар екен. Қам жеме, менде тәттілер жетеді. Қане? Міне. Тағы не керек? Тәтті бәліш, тоқаш, кәмпит. Болды, болды, жетеді. Ал мыстан айта бер, тағы не боп қалды? Ана бір өзге заманнан келген балалар басыма бәле болды. Тып-тыныш жатқан елек. Келді де бәрін бүлдірді. Ол балалар нені бүлдірді? Нені дерің бар ма? Олар менің бүкіл жоспарларыма кедергі болуда. Мен бір жамандық жасай қояйын десем, жасатпайды. Біреуге бір қастандық жасайын дегенде, болдырмай тастайды. Қысқасы, менің мыстан деген атыма кір келуде. Енді түсіндің ғой, а? Түсінем. Яғни олардың ертегілер еліндегі жамандық атаулыға жаны қас десеңші. Дәл солай. Ал сен оларды осы ертегілер еліне енді қайтып жоламайтындай еді. Қорқытасың ба, үркітесің бе, білмеймін. Әйтеуір бір жолын тап. Сонда ғана мен сені бостандыққа жібере алам. Сөзіңде тұрмай, тағы далдап кетпейсің бе? Міне, өтірік айтсам, үйім өртеніп кетсін. Ойбай! Ой, шегім-ай! Міне, мыстанның үйіне де жақындадық. Абай болайық. Мен қорқам. Қорқпа, мен оны көре салысымен мылтығымен атып тастаймын. Ой, атқыштан қалдық қой. Бір ойыншық мылтығың бар, қоймайды екенсің сен де. Ал сенде мұндай мылтық жоқ. Балалар, таласпаңдар, жақындап қалдық. Сау бол, Оля. Рахмет, Болат. Сонда мына өртеніп кеткен Мыстанның үйі ме? Солай сияқты. Өзі де өртеніп кетпеді ме екен? Ол оңайлықпен өртене қоймас. Балалар, ананы қараңдар. Бір нәрсе жылтырап жатыр. Мынау енді ескі шамға ұқсайды екен. Бүйіріндегі оюлары да ескіше. Мұражайға өткізейік те. Қорықпаңдар, балалар. Мен осы шырағданның егесім. Сендер әлгі Мыстан айтқан өзге заманнан келген балалар болдыңдар ғой. Мыстан кемпір біз туралы не айтты? Жаман ештеңе айтқан жоқ. Мыстанның бізді мақтамайтыны белгілі. Біз бәрібір оны жеңбей қоймаймыз. Сен де біздің жолымызға кедергі болма. Әйтпесе... Ашуыңды бас, сары бала. Ондай мылтықтың менде 7 атасы бар. Бұл әзіл әрине. Ал енді әңгіменің турасына көшейік. Мына өздерің тауып алған шырағдан ертегілер елінің заңы бойынша енді сендерге тиесілі. Яғни мына мен де сендерге қызмет етем. Осы кезге дейін Мыстан бостандық берем деп мені алдап келді. Соңғы айтқан өтірігінен үйі де өртеніп кетті. Ал сендер өз сөздеріңде тұратын баласыңдар. Сондықтан келісіп алайық. Мен сендердің үш тілектеріңді орындайын. Есесіне мені босатып еркіндік бересіңдер. Келістік пе? Ойбай, сорлы басым, ай, сорлы басым, нем бар еді өтірік айтсам, үйім өртеніп кетсін деп. Енді қайттым. Жыламаңыз. Қазір үйіңіз орнына келеді. Иә, Жан, шешейдің үйін баяғыдан да әдемі етіп қайта салып бер. Айтқаның болсын, сары қыз. Жүрегің неткен жұмсақ еді. Рахмет, қызым. Мені ешкім шешей деп құрмет тұтпаған еді. Үйге кіріп қонақ болыңдар. Ойбой, аяғым. Жон, екінші тілекті тыңда. Мыстан кемпірдің аяқ қолы жазылып кетсін. Не деген мейірім дедіңдер? Үшінші тілек. Енді Мыстан жамандық жасамайтын болсын. Бұл тілекті орындау қолынан келмейді. Жамандық та, жақсылық та жүректен шығады. Ал жүрекке әмір де сиқыр да жүрмейді. Балаларым, сендердің маған жасаған жақсылықтарың қатып қалған тас жүрегімді жібітіп жіберді. Сендер тіпті өздеріңе тиесілі тілектің бәрін маған жұмсадыңдар. Сендерге уәде берем. Енді қайтып ешкімге де, еш уақытта да жамандық жасамаймын. Рас айтасың ба, Мыстан? Өтірік айтсам, мына үйім... Тоқта, Мыстан, ойлан. Өртеніп кетсін, ал. Мәссаған, рас екені. Тағы бір тілек айтатындай уақыттарың қалды. Бірер минуттан кейін мультфильм де бітеді. Ал, не тілек айтасыңдар? Қане? Қане? Ертегілер еліне саяхатымыз ешқашан бітпесін. Қызықты оқиғалар көп болсын. Бұл тілектерің қиындау екен. Бірақ мен тырысып көрейін. Мүмкін болып та қалар. Ал мен ше, боспын ба? Иә, сен енді еркіндіктесің. Еркіндік, алақай. Мен енді ешкімге тәуелді емеспін. Рахмет сендерге, балалар. Сау болыңдар!